good morning dear children welcome to our lesson оқушылар сабағымызды бастамас бұрын геометриялық фигураларды есімізге түсірейік сіздер тақтада көріп тұрғандарыңыздай осы фигураларды өсу ретімен дұрыс қойсаңыздар біздің сабақты бастауға көмектесетін жылы ізетті сөз шығады сіздерге ойлануға 10 секунд уақыт беріледі let's go уақыт аяқталды бізде іске сәт сөзі шықты құрметті оқушылар сіздерге бүгінгі сабаққа сәттілік тілеймін ал енді біздің бүгінгі сабақтағы басты ережелеріміз бұл бір бірімізді тындау сабаққа белсенді қатысу және де ойымызды еркін жеткізу ал енді оқушылар өткен тақырып бөлшек және оның түрлерін пысықтау мақсатында қазір осы көрсетілген сілтеме арқылы өтіп келесі тапсырманы орындаймыз тақтада көріп тұрғандарыңыздай ә, бөлшек және оның түрлері берілген сіздерге бөлшектерді түрлеріне сәйкес дұрыс жүктеу қажет ойлануға 10 секунд уақыт беріледі уақыт кетті берілген уақыт аяқталды енді бәріміз бірге жауаптарын тексерейік берілген дұрыс бөлшектерге жатады тоғыздан 4 және үштен екі бұрыс бөлшектер 6дан 11 және сегізден ден 12 және де аралас сандар үш бүтін оннан екі екі бүтін отыз алтыдан жарайсыңдар егер сіздер дәл осылай жасаған болсаңыздар онда сіздер дұрыс жүктедіңіздер сонда бізде велосипедтің суреті шығады оқушылар сіздер білесіздер ме велосипед ол экологиялық таза көлік болып саналады басқа көліктермен салыстырғанда велосипед қоршаған ортаға зиян келтірмейді біздің елімізде осы экологиялық таза көлікті пайдалану басталды мысалы нұрсұлтан қаласында велосипед орталығы ашылды мұнда кез келген қалаушы велосипедті қолдануға мүмкіндігі бар сонымен қатар біздің қостанай қаламызда да жыл сайын қауіпсіз дөңгелек акциясы өткізіледі бұл акцияға қатысу арқылы адамдар велосипедпен дұрыс жүрумен танысады балалар енді сендерге мындай сұрақ велосипед қандай геометриялық фигуралардан тұрады дұрыс айтасыңдар көзіге бірден дөңгелек түседі бүгінгі біздің тақырыбымыз да шеңбер дөңгелек және оның элементтері деп аталады қане тақырыбымызды үш тілде айтайық шембер дөңгелек және олардың элементтері окружность круг и их элементы circle, Round and their Elements уэллдан well бүгінгі сабақта сен шеңбер және дөңгелекті ажыратасың шеңбердің элементтерімен танысасын, және де радиусы бойынша шеңбер салуды үйренесің осы мақсаттарға жету үшін біз бүгін мұзды өлке еліне саяхат жасаймыз welcome to frozen country. біздің саяхат картама назар аударсақ бірінші аялдама Эльзан сиқыры деп аталады бұл аялдамада біз эльзаның тәжірибесін талдайтын боламыз бәріміз тақтаға мұқият назар аударайық бұл жерде бізге екі заттың суреті берген бірінші суретте монета болса екінші суретте сақина көрсетілген енді сіздерге осындай сұрақ осы екі суреттің бір бірінен басты айырмашылығы қандай деп ойлайсыңдар сіздердің ойларыңызды толықтырып мынадай қорытынды жасауға болады яғни екі заттың басты айырмашылығы монетаның іші бітеу болса сақинаның іші бос болып келеді сонда іші бос болып келетін тұйық сызықты шеңбер деп атайды ал іші бітеу болып келетін жастың бөлігін дөңгерек деп атайды ал енді алған ақпаратты қаншалықты меңгергеніңізді тексеру мақсатында осы стаканның қай бөлігі шеңбер қай бөлігі дөңгерек екенін тауып көріңіз тексереміз стаканның аузы шеңбер ал түбі дөңгелек жарайсыңдар тамаша бірінші аялдаманы сәтті өттік енді саяхатымыздың картасына оралсақ біздің екінші аялдама анна және Кристоф бірге үйренде жирен аялдамасы ал енді кристофтың мәліметін мұқият тыңдаймыз оқушылар Шембердің элементтері болады оған шимбердің центрі радиусы және де шембердің диаметрі жатады ал енді бәріміз бірге осы элементтерді үш тілде айтайық центр центр центр. радиус радиус радиус. диаметр диаметр Diameter. well done бұл бізде шеңбердің элементтері оны да үш айтайық шембердің элементтері элементы окружности circle elements great жақсы енді аннан түсіндіруіндегі шембердің элементтеріне тоқталайық шеңбердің центрінен оның кез келген нүктесіне дейінгі жүргізілген кесінді радиус деп аталады шембердің центрінен шығатын кесінділер нүктесіне дейінгі барлығы бірдей болғандықтан радиустары да тең болады ал шеңбердің екі нүктесін қосатын кесінді және оның центр арқылы өтетін кесіндіні шеңбердің диаметрі деп атайды шеңбердің диаметрі екі радиусқа тең және де ол шеңберді тең екі бөлікке бөледі осы мәліметті қаншалықты тыңдағандарыңызды анықтау үшін мына тапсырманы орындайық сіздер бірінші бағандағы шеңбердің элементтерін екінші бағандағы атаулармен дұрыс ретпен жазуларыңыз қажет ойлануға он секунд уақыт беріледі уақыт кетті Ө, жауаптарын тексерсек біріншісі ол шеңбер екіншісі шеңбердің центрі үшіншісі диаметр және төртіншісі радиус тамаша өте жақсы екінші аялдаманы аяқтадық а теперь третья остановка называется в шишкинскую школу вместе с и свеном Веселится звонок. Я бегу со всех ног. Школа двери открывает, начинается урок. Что? Как? Почему? Только в школе я пойму. Я за партой сижу. Я на доску гляжу. Я узнаю все на свете, а потом всем расскажу. Что? Как? Почему? Только в школе я пойму. Что? Как? Почему? Только в школе я пойму. Приветствую юных любителей математики. Здравствуйте, дорогие ученики. Здравствуйте, профессор. Начинаем урок геометрии. Посмотрите, что у меня есть. Ой, а что это за чудище? Две ножки с шипами. Хочу вас познакомить с важнейшим геометрическим инструментом. Называется он циркуль. Профессор, а зачем нужен радиус а вот сейчас мы измерим радиус нашей окружности с помощью линейки итак 10 сантиметров енді 10 сантиметр радиусты өлшегеннен кейін циркульмен сызғышты дайындаймыз ең алдымен инесі бар ұшты 0 санына ал қарындашы бар ұшты 10 санына дейін жылжытамыз а теперь фокус покус ухти осылайша бізде радиусы он сантиметрге тең шеңбер шығады оқушылар циркульмен жұмыс жасағанда қауіпсіздік ережесін сақтау маңызды оны өз ұтысында сақтап көршімізге бергенде ұшын төмен қаратып беруіміз қажет ал енді сіздерге өздік жұмыс яғни сіздер өз бетімен радиустары үш және төрт сантиметрге тең шеңбер сызуларыңыз керек сіздерде шамалы осындай екі шеңбер шығуы тиіс ал енді біз ең соңғы аялдамаға жеттік great children for stop is fighting the snowman бұл аялдамада біз мұзды өлке персонаждармен жинаған барлық білімімізді осы Quizlet сайтындағы тапсырмалармен және ойындармен бекітеміз сіздерге қысқаша түсіндіріп кетсем мысалы подбор ойынын ойнайтын болсақ ә, біз мұнда терминімен анықтамасын дұрыс сәйкестендіруіміз қажет мысалы шеңбер ол центрінен бірдей арақаштытағы нүктелерді қосатын сызық дәл солай басқа да бүгінгі өткен терминдерді анықтамасымен бала дұрыс сәйкестендіреді және де ең соңында әрбір оқушының уақыт көрсеткіші шығады тағы бір ойын түрі тест аталады мұнда үш түрлі сұрақ беріледі бірінші түрінде ә, жазбаша сұраққа жауап беру мысалы центрі радиус диаметр бұл шеңбердің элементтері шеңбердің диаметрінің жартысы радиус деп аталады ал екінші сұрақтың түрі мұнда оқушы дұрыс вариантын белгілеу арқылы жауап береді іші бітеу жастың бөлігі ол дөңгерек деп аталады ә, және де үшінші түрі бұл дұрыс дұрыс емес жауабын белгілеу арқылы жауап береді мысалы іші бос тұйықсызық дөңгерек дейді бұл дұрыс емес екінші сұрақта шеңбердің диаметрі екі радиусқа тең бұл дұрыс Ө, оқушы осылай жауап беру арқылы Ө, өзінің нәтижесін жібереді оны мұғалім көреді өте жақсы ең соңғы аялдаманың тапсырмаларын осы сайтта орындаумен аяқталады оқушылар біз бүгін шеңбер мен дөңгелекті ажыраттық оның элементтерімен таныстық және радиусы бойынша шеңбер сызуды үйрендік енді миро бағдарламасындағы онлайн тақтада осы нысана әдісі арқылы сіздерге қай тұжырым сәйкес келсе сол түспен шеңберді бояйсыз оны қалай бояймыз Шемберді басқан кезде астында құралдар шығады сіздер өзіңізге сәйкес келетін түсті таңдайсыз мысалы қызыл қызыл түс бұл мен барлығын түсіндім дегенді білдіреді осы сіздің белгілегеніңізді мұғалім көре алады яғни үстін жақындатса қандай түспен бояу керек екендігі жазылған оқушылар сіздерге үй тапсырмасы шеңбер және олардың элементтерін дөңгелек терминнің ережелерін жаттау bye children